Имамға ұйыған адам сана, ташаххуд сынды дұғаларды ғана іштей айтып, фатиха және қосымша сүрені оқымайды. Бұл мәселе төменде келтірілген пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уассаламның хадистерінде айтылған. Сахихи Муслимде сахаба Саид ибн Сәбиттен имамның артында қосылып қырағат ету жайында сұрағанда, еш жерде имамның артында қырағат ету деген жоқ деп жауап берді. Сахаба Абдулла ибн Омар радиаллаху анхудан имамның артында тұрған адам қырағат ете ме деп сұрағанда, ол кімде-кім имамға ұйып намаз оқыса, имамның қырағат етуі жеткілікті, ал оңаша оқыған кезде қырағат етсін деп жауап берген. Әрі қарай хадисті риуаят етуші кісі сөзін жалғастырады. Сахаба Абдулла ибн Омар имамның артында тұрғанда қырағат етпейтін дейді. Жоғарыда келтірілген хадистердің барлығы имамға ұйыған кісінің фатиха мен қосымша сүрені оқымайтындығына дәлел бола алады. Әйткенмен де кей ғалымдар сахаба Абу Хурайра радиаллаху анху менен Айша радиаллаху анхудың риуаят еткен хадисін келтіріп, фатиха сүресі оқылмаған намаз толық емес деген хадиске сүйеніп, имамның артындағы жамағатта оқуы керек дегенді алға тартады. Алайда аталмыш хадис оған дәлел емес. Өйткені пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уассалам бұл өсиетін намазды оңаша оқитындарға қаратып айтқан болуы мүмкін. Бұлай деуіміздің себебі сахаба Жәбір радиаллаху анхудан риуаят етілген хадисте кім имамға ұйыған болса, имамның қырағат етуі оның да қырағаты болып есептеледі деген. Анас ибн Сириннің риуаятында Омар ибн Хаттаб радиаллаху анху саған имамның оқуы жеткілікті деген екен. Бұнымен қатар фатиха оқымаған адамның намазы жоқ деген хадиске имам Ахмад ибн Хамбал радиаллаху анху бұл хадис өз бетінше оңаша оқитындарға қатысты айтылған деп түсіндірме жасағанын қаперлеріңізге салғымыз келеді.